Жауырды жаба тоқығанымен жараның беті жазылмайтыны анық. Мұны Риддердегі апат айғақтап берсе керек. Жылдар бойы жөндеу көрмеген жылу электр орталығы бір түнде істен шығып, 20 мыңнан астам адам жылусыз қалды. Қара суықта дердек қағып қалған қарашаға қарайласатын адам болмады. Қалтыраған жұрт облыс басшысы орнынан кетсін деп осыған дейінде талап қойып келген, бұл жолы бұқараның шыдамы таусылған сынды. Жылу электр орталығындағы апаттан кейін Риддерде төтенше жағдай жарияланған. Мамандар бір қазандықты іске қосып жатқанда, екіншісі қысымға шыдамай қайта жарылып жатты. Бұл ондағы құбырлардың әбден ескіргенін, өңірге жауапты болғандар осы мәселеге көз жұмып келгендерін анық аңғартса керек. Өткен ғасырдың орта тұсында салынған орталықты осы күнге дейін ешкім жөндемеген, жекенің қолына өткізе салған. Ал олар құбырларды әне ауыстырамыз, міне жаңалаймыз деп жүргенде осындай келеңсіз жағдайға тап болды. Бұл не, жұмысына салғырт қарау ма, әлде дөкейлердің елді басынуы ма? Сюжет көрейік. Қарашайының арғы жағында қытымыр қыз сығалап тұр. Ал Шығыс Қазақстан облысы Риддер қаласының тұрғындары 10 күннің ішінде екі рет жылусыз қалды. Өткен аптада Риддерде жылу қазандығы бұзылып, төтенше жағдай жарияланған еді. Қаладағы 22 мың тұрғын жылусыз қалды. Мектептер мен балабақшалар жабылды. Барлығының жылытқыш пештері бар, олар солай жан сақтап отыр. Қазір адамдардың бәрі ашулы. Бұл бірінші жағдай емес. Былтыр қыста да жылу электр орталығында апат болды. Жұрт аязды күнде дірдектеп қалған. Суық күнде тағы жылусыз қалдық деген жұрттың қазіргі жағдайы мәз емес. Негізі Риддерде биыл алғашқы қар қыркүйектің аяғында жауған. Қағаз жүзінде жылыту маусымы да сол кезде басталғанымыз. Бірақ іс жүзінде бірде бар, бірде жоқ жылу әлі толық тұрақталмады. Үшінші қазандықты жағуға біз қазандықты түпкілікті қопсытып жуғаннан кейін кірсе аламыз. Қазір онда екі бригада жұмыс істеп жатыр. Орын алған апаттан кейін жедел штаб құрылды. Облыстық прокуратура тіркеуді бастады. Өскемен кәсіпорындарынан 60-қа жуық маман келді. 12 апаттық энергетикалық бригада жетті. Сөйтіп апта басында екі қазандық іске қосылды. 8-ші қарашаға қарай күннің соңына қарай жағдайды тұрақталады. Станцияға қатысты бар негізгі өзекті мәселелерді шешуді көздеп отырмыз. Жергілікті билік жағдай біртіндеп тұрақталады деп сендіруге тырысқанмен, Риддер тұрғындарының көңіліндегі алаң сейілмей отыр. Бұзылған қазандықтар қашан жөнделіп бітеді? Халыққа жылу қашан беріледі? Қазандықтар қыста тағы да істен шығып қалмай ма деген сауалға ешкім кесіп жауап бере алмайды. Оған себеп те бар. Мәселен, 9-ші қараша күні кешке іске қосылған 6 қазандық келесі күні қайта істен шықты. Таңға жуық риддерліктер тағы суық үйдің сызын сезді. Құрметті тұрғындар, түнде 6-ші қазандық жұмыс істеп тұрды. Температура 65 градусқа жетті, бірақ түнгі сағат бірде апатты жағдайға байланысты ол тоқтатылды. Жылыту маусымы күні кеше ғана басталғанмен 50 мыңнан астам халқы бар Риддер қаласында жылудың неге қайта-қайта өше беретінін ешкім дөп басып айта алмайды. 24-ші қазанда Шығыс Қазақстан облысының әкімдігі Риддердегі жылу электр орталығындағы төтенше жағдай сапасыз мазут салдарынан болғанын мәлім еткен тұғын. Жылу электр орталығында ақауға байланысты жедел штаб та құрылған. Сол күні тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандар жылумен қамтамасыз етіле бастады. Орталыққа жеткізілген мазуттың жалпы көлемі 190 тонна. Оннан құрады, бірақ қазан айының соңында халық қайтадан жылусыз қалды. Біз түбегейлі шешім қабылдауымыз керек. Халық қайтадан жылусыз қалса не болмақ? Өткен жылы да осы оқиға болды. Биыл да осы. Суық күнде жаурап отырғымыз келмейді. Табиғи монополияларды реттеу департаментінің өкілдері тұрғындарға жергілікті пәтер иелері кооперативімен бірге жылу аз берілген күндерді тіркеп, жылу беру станциясына арыздануға кеңес берді. Егер ол арыз ескерілмеген жағдайда департамент тұрғындардың құқығын қорғайды. Егер екі жақтан келісім табылмаған жағдайда тұтынушылар мен кондоминиум мүшелері біздің департаментке өтінішпен жүгіну арқылы өз құқықтарын қорғай алады. Өз кезегінде осы өтініштің негізінде жылу беру компаниясына тексеріс ашып, тиісті анықтама талдау жүргізу арқылы өз жұмысын жүргізеді. Қаладағы нысандардың 90%-ын жылумен қамтамасыз етіп отырған орталықтың тарихы сонау 1956 жылдан басталған. 1997 жылы Риддер жылу электр орталығы америкалық компанияның меншігіне өткен, ал 2018 жылы оны қазіргі иелері сатып алды. Шығыс Қазақстан облысы әкімдігінің мәліметінше, көп жылдар бойы орталықтағы жабдықтар тозып, толық жаңартуды қажет етеді, десе де жаңа иелері бұл жұмысты үнемі кейінге қалдырып отырған.
Аружан Задабек, Сараптаймс.